жер дүниені жаңартып, көктемді ерте келетін ұлыстың ұлы мерекесі, Наурыз мерекесі құтты болсын. Армағайын, бұл шындығы сол ток шоуы және мен Ерсұлтан Адырбек бізге арнайы қонақ келген екен, олай болса қонағымызды ізетпен қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, келіңіздер, ұлы соң болсын, еліміз аман ба? Келіңіздер, жайғасыңыздар. Аман есенсіз бе? Ал, мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Аман болыңыз. Келіңіз, жайғасыңыздар. О, ассалам алейкум. Міне, сонау алыстан ат терлетіп келіп отыр екен қонақтарымыз. Ассалам алейкум. Қалайсыз? Жаңағыны көрмесін. Құтты болсын. Ал, келіңіздер, жайғасыңыздар. Апа, аман есенсіз бе? Ел жұрт аман ба? Жақсы жеттіңіздер ме? Айнан айын, көптен көп рахмет. Амандықтың, тіршіліктің, осы бір жақсылықтың арқасында кісі өздеріңмен келіп жүздесіп отырмыз. Жүзіміз әменді әр уақытта осындай ашық жарқын болсын. Ай, бәрекелді. Шөптің жерді тесіп, шығып сүйіп тұрғанда тіршіліктің басталған нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дегенде, нағыз жаңа жыл болғаннан кейін, оның мерекесі болғаннан кейін қалайша біз көңілсіз боламыз. Көңілімізді бұдан да асқақтатып көтере білуіміз керек. Өйткені бұл мереке сонау 1926 жылға шейін тойланған, 26 жылдан кейін 62 жыл тыныш тұрғанменен енді тәуелсіздіктің арқасында қазір қайтадан келгеннен кейін мәңгі ел болып деп ел басымыз бастап айтқаннан кейін қалай қуанбасқа жаным бұл. Ата бабамыздың сонау асыл арманы бүгінгі ұрпаққа жетіп осылай болып отырғанда қалай ғана бұған қуанбасқа. Сондықтан мен айтамын, кең болсын қазағымның керегесі, кем емесін еш уақытта ырыс берекесі, алаштың баласына нәсіп еткен құтты болсын Наурыз мерекесі. Бізді шындық сол ток шоуын арнайы құттықтап келген Рамазан Стамғазиев ағамыз бен Ұлту Қабаева жеңгемізді қарсы алайық. Ассалаумағалейкум. Мерекеңіз құтты болсын. Бірге болсын. Наурыз құтты болсын. Келіңіздер, жайғасыңыздар. Рамазан аға, ұлыстың ұлы мейрамы құтты болсын. Рахмет. Наурызға деген тілегіңіз? Ұлы соң болсын дейді. Қазақ мынау арайлап атқан таң қазақ даласына, қазақ жұртына жақсылығын алып келсін, ырыс берекесін алып келсін, ақ мол болсын. Ел жұртымыз аман болып, Наурызда Наурызға жақсы жаңалықпен жетіп жүрек. Наурыз құтты болсын. Бәй бәрекелді. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді. Даусыңызға ынтызармыз. Бір әудеп жүрмейсіздер ме? Жарайды. Бәй бәрекелді. Қанеке, сахна сіздердікі. Şöyle bir gün
жүргөн жерем ай. Ал Нурдалет ага, мына энди бел көтөрөр деген не? Осынын бир маанисин айкындап жиберсеңиз. Мына Наурыздын өзүнүн салттары, дәстүрлөрү бар ғой. Соның бірі жаңа бел көтөрді деп жатырмыз. Оның алдында қыздардың дайындайтын тамағын ұйқашар дейді екен. Жігіттер қыздарға тарту таралғы жасайды, оны селт еткізер дейді екен. Енді бел көтерер деген көп айтыла бермейді. Бұл бел көтерер деген жасы егде тартқан үлкен кісілерге отырыстағы арнайы дайындалған дәм. Көңілденсін, мына көктемнің шуағымен бірге мейірленсін. Келіп жатқан Наурыз жаңа жылмен бірге балаларға, кейінгілерге батасын беріп тілектерін айтсын деген, қамқорлығын көрсетсін деген ниетпен осыны береді екен. Соны мына біздің Алматы студиясын жаңғыртып отырғанына өзім қуаныштымын. Алда уақытта да осы игі іс жалғасын табады ғой деп сенемін. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Қонақжайлық қазақ халқының бір дәстүрі. Қонақжайлық адамға деген құрметті, ізеттілікті білдіреді. Қазақтың бел көтерер деген салты бар. Яғни салт дәстүрі бар. Ол салттың қандай екенін өздеріңіз де жақсы білесіздер. Олай болса, бел көтерерден дәм татыңыздар. Ендеше осы бел көтерерді арнайы қонағымызға ұсынайық. Олай болса қарсы алыңыздар. Сонау Қарасай ауданы Үшқоңыр ауылынан Күлзипа апайымыз бен Патшайым апайым келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум. Аман есенсіз бе? Ұлыстың ұлы мейрамы құтты болсын. Келіңіздер. Амансыз ба? Жағдайыңыз жақсы ма? Келіңіз, жайғасыңыз. Амансыз ба, апа? Бай қуаттысыз ба? Есенсіз бе? Келіңіз. Аман есенсіздер ме? Бәрі жақсы ма? Ал Патшайым апа, көңіл күйіңіз бәрі аман есен ғой, жақсы ғой. Наурыз мерекесіне дайындығыңыз қалай? Жақсы. Жақсы ғой. Наурыз мерекесін қалай қарсы аласыздар, қалай тойлайсыздар? Наурыз мерекеңіз құтты болсын. Мәңгілік ел болып жатырмыз, мәңгілік еліміз. Бірінші Наурыз мерекеміз міне, мәңгілік болсын еліміз. Ағымыз мол болсын, еліміз тыныш болсын. Осы ағайынның бәріне сол Наурыз мерекесі құтты болсын. Жақсылыға келсін деп тілеймін. Ай, бәрекелді. Күлзипа апа, сізді де сөзге тартайық. Енді мына бүгін Наурыз мерекесін қарсы алып отырмыз. Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Халқымыз тыныш болсын. Жеріміз бай болсын. Ағымыз көп болсын. Наурыз мерекеміз құтты бола берсін. Ай, бәрекелді, рахмет. Мынау енді келіп қалған екен сіздер. Бір әу деп шырқамайсыздар ма? Әжелеріміздің мейірімді дауысын естісек, құлақ құрышымызды қандырсақ деген ойымыз бар, ниетіміз бар. Рахмет. Рахмет. Бір жас балдар сіздерге жол беріп, сіздерге береміз. Иә, сіздерге жол береміз. Бізге жол бересіздер ме? Иә. Рахмет. Ақ жаулықты әжелеріміз, сіздерге көп-көп рахмет. Енді осы бел көтеруден дәм татыңыздар. Келіңіздер, жайғасыңыздар. Патшайым апа, сіз де жайғасыңыз. Күлзип апа, сіз де келіңіз. Бұның барлығы сіздерге арналады. Біздің шындық сол ток шоуын арнайы құттықтап келген қадірлі қонағымыз бар. Олай болса қарсы алыңыздар. Қазақстан Республикасының халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Ескендір Хасанғалиев ағамыз Дарико жеңгешемізбен келген екен. Қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум. Ескендіріңіз аман есенсіз бе? Бай қуаттысыз ба? Келіңіз. Мереке құтты болсын. Жеңгеше аман есенсіз бе? Келіңіз, жайғасыңыз. Келіңіз Ескендірге. Ал. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ұлыстың ұлы мерекесі құтты болсын. Рахмет. Мерекені қалай тойлаудасыздар? Өте жақсы, мынау күн мен түннің теңелген кезі. Я жер адамымыздың бусанып, демалысы кеңіп жатқан кезде еліміздің де көңіл күйі Құдайға шүкір жақсы. Біздің де көңіл күйіміз дұрыс па? Ескендір көке, онда бір ән шырқасаңыз, сіздің әніңізге бір қарқ болсақ. Міндетті түрде айтамыз, бүгін айтпағанда қашан айтамыз. Келіңіз, сахна сіздікі. Өзіңе де тірегімде жыр боқтым.
жалғасын деп келеді арма алға сүйреп менің кеме өрге жүзсе сен қуанды алға сүре жарқын ұшар жайған аяқ ниетіңе сай болайын маған сенге жүрегімді лүпіліңе Ажарына мақтау айтса намстанды жарқын ұшақ жайған аяқ ниетіңе сай болайын маған сенге жүрегімді үлпіліңе Ескендір көке алыңыз. Астан алыңыз. Көке жақында кешіңізді бердіңіз бе? Бердік. 13-ші жақпанда. Енді алда уақытта қандай жоспар бар, Құдай қаласа? Келесің 75 қойын. Айқай 75. Ах, шіркін-ай. Соған дайындық. Дайындықсыз. Айран 25. Айқай 75. Ол концерттің қандай ерекшелігі бар? Басқа концерттеріңізде тың дүние бар ма ішінде? Бұлымызды концерт сайын менде тың дүниелі қосылып отырады. Міндетті түрде жаңа әндері болады, жаңа әнші есімдері болады менің әндерімді айтатын. Әрине бір жаным бар, өзім бар, сосыма естіралық симфонық оркестр қатысады деп отырмыз. Сондай-сондай ерекшеліктер бар. Бүкіл өнерде жүрген жандардың барлығы бір арнаға тоқ